Құрметті тыңдармандар, бүгін біз сіздермен қаржы жүйесі тақырыбына қысқаша тоқталып өтеміз. Бірінші кезекте біз қаржы терминіне түсініктеме берейік. Қаржы дегеніміз бұл арнайы қорлар мен мекемелер арқылы ақшалай қаражаттарды бөлу және пайдалануға қатысты қатынастарды қаржы деп атаймыз. Ал қаржы жүйесі дегеніміз не? Сіздер білесіздер, әр жүйенің негізгі элементтері ол оның субъектілері мен объектілері. Қаржы жүйесінің субъектілерін атайтын болсақ, бірінші кезекте ол бос ақша қаражаттары, жинақтары бар субъект, ал екінші субъект осы ақша қаражаттарына сұраныс білдіретін қарыз алушы субъектіні айтамыз. Аталған субъектілер қаржы нарығында экономикалық қарым-қатынасқа түседі. Сондай қаржы нарықтарының бірі қор нарығы деп аталады. Мысалы үшін, қарыз алушы субъект бағалы қағаздарын қор нарығында сатады, ал жинақтары бар субъект қор нарығынан акция, облигациялар сатып алу арқылы өзінің қаражаттарын қарыз алушы субъектіге ұсынады. Бұлай қаржы тарту операцияларын тікелей қаржыландыру операциялары деп атайды. Енді аталған осы екі субъект сонымен қатар қаржылық делдалдар арқылы да экономикалық қарым-қатынасқа түсе алады. Сондай делдалдардың бірі банктер деп аталады. Мысалы үшін, жинақтары бар субъект өзінің жинақтарын банкке депозит ретінде сала алады. Ал банктер депозитте жинақталған ақша қаражаттарын қарыз алушыларға несие ретінде ұсына алады. Қарыз алушы субъект мерзімі аяқталған кезде несиені банкке қайтаруы керек, және қарызды банкке қайтару барысында сонымен қатар қарызбен қатар қарыз алушы үстеме пайыздық мөлшерлеме төлейді. Банктер өз кезегінде депозиттік салымдары бар субъектілерге ақшалай қаражаттарын қайтарып береді және депозитке үстеме пайыздық сыйақы төлеп береді. Демек, қаржы жүйесінің негізгі субъектілері ол жинақтары бар субъектілер және ақша қаражаттарына сұраныс білдіретін субъектілер. Ал қаржы жүйесінің негізгі объектілері ол қаржылық ресурстар. Бірінші кезекте ол қолма-қол ақша және де бағалы қағаздар және басқа да қаржылай активтер. Демек, осы қаржылық ресурстарға қатысты пайда болатын барлық операциялардың, барлық транзакциялардың жиынтығы қаржы жүйесін құрайды. Демек, қаржы жүйесінің негізгі делдалдары олар банктер, инвестициялық компаниялар. Сонымен қатар қаржы жүйесінде келесі қаржылай институттар белгілі. Ол несие беретін ұйымдар, сақтандыру компаниялары, зейнетақы қорлары және тағы басқалар. Енді банктердің қызметіне тоқталып өтетін болсақ, банк бірінші кезекте жинақталған ақша қаражатты жинақтары бар тұлғалардан депозит ретінде қаржылай активтерді жинақтайды және депозиттерде жинақталған ақша қаражаттарын қарыз алушы субъектілерге несие ретінде ұсынады. Және банктердің негізгі табысы қалай қалыптасады? Банк несиелерден жинақталған пайыз мөлшерлемесінен депозит бойынша төленген пайыз мөлшерлемесін шегергенде осы арасындағы айырма 8%, ол банктің табысы болып табылады. Депозит жинақтап несие беру ол банктің негізгі қызметі болып табылады. Сонымен қатар банктің басқа да екінші қатарлы қызметтері бар. Оқылы ақша айырбастау, немесе ақша трансферттерін жүзеге асыру, инвестициялық қызметті жүзеге асыру және тағы басқа. Енді банк жүйесіне тоқталып өтетін болсақ, экономикалық дамыған мемлекеттердің көбісінде екі деңгейлі банк жүйесі қалыптасқан. Бірінші деңгейде орталық банк орналасқан. Біздің елімізде бірінші деңгейде Қазақстан Республикасының ұлттық банкі орналасқан. Ал екінші деңгейде коммерциялық банктер орналасады. Орталық банк осы елдің ұлттық валютасын басып шығарады. Осы елдің ақша несие саясатын жүзеге асырады және коммерциялық банктердің қызметтерін реттеп қадағалап отырады. Және басқа да қызметтерді жүзеге асырады. Біз оны болашақта толығырақ қарастырамыз. Ал коммерциялық банктердің негізгі қызметін біз алдыңғы слайдта атап өткен болатынбыз. Ол бірінші кезекте
жинақтары бар субъектілерден ақша қаражаттарын депозит ретінде тарту және депозиттерде жинақталған активтерді қарыз алушы субъектілерге несие ретінде ұсыну. Назарларыңызға рахмет.